Бірінен бір асқан креативті ойлар. Саран қаласында қастерлі тәуелсіздіктің 30 жылдығына арналған 30 атты челлендж басталды. Ол қаланың түрлі ұйымдары мен мекемелерінің қатысуымен өтуде. Толығырақ тілшілер қатады. Қазақстан тәуелсіздігінің 30 жылдығы қарсаңында Саран қаласында біраз игі шаруалар тындырылып жатыр. Атап айтсақ, жаңа өндірістер ашу, РТБ шағын ауданын қалпына келтіру, көп пәтерлі тұрғын үйлер құрылысы мен қала аумағын абаттандыру жұмыстары жүргізілуде. Осы жыл ішінде мерейтойға арналған әртүрлі форматтағы тақырыптық іс-шаралар, фестивальдар, акциялар, конкурстар, жарыстар, экспозициялар, тұсаукесерлер өткізіліп келеді. Тәуелсіздікке 30 жыл, бейбітшілік пен келісімге 30 жыл. Солардың бірі ретінде бүгінде егемен ел болуымыздың 30 жылдығына орай Саран қаласында 30 челленджі бастау алған. Оның аясында балалар өнер мектебінің тәрбиеленушілері отансүйгіштік рухтағы 30 авторлық картина ұсынды. Туындыларда еліміздің қалалары мен табиғатының көркем көріністері, ұлтымыздың салт-дәстүрлері дәріптелген. Ал челлендждің мәнін жете ұғынған колледж студенттері өздерінің 30 ғылыми жұмысын таныстырды. Біз Абай Құнанбаев атындағы Саран жоғары гуманитарлы техникалық колледжінің жігер жастар ұйымы Саран қаламызда өткізіліп жатқан тәуелсіздігіміздің 30 жылдығына орай басталып ұйымдастырылып отырған 30 жоба атты ғылыми акцияны қолдаймыз. Және де осы ғылыми жоба аясында біз студенттерімізге 30 жоба тапсырған болатынбыз. Оның барлығы көрмеде көрсетілген, соның ішінде ең үздік болып аталған Әсет Болғанбаевқа арналған жоба болып табылды. Бұл челлендж өзінің жан жақтылығымен ерекшеленеді. Оған спорттық клубтың мүшелері де атсалысуға ниет білдірген. Олар түрлі спорттық жаттығуларды 30 рет қайталап көрсетті. Сонымен қатар мәміле қазақ ауыз сөйлеу клубының қатысушылары мерейтой жылына сәйкес бүгінде 30-ға жетіп отыр. Олар тәуелсіздік күніне арналған құттықтау тілектерін айтып, челленджде белсенділік танытты. Айтулы мерекеге орай балабақшаның кішкентай бүлдіршіндері де қазақтың ұлттық киімін киіп, 30 саны түріндегі флешмоб арқылы елдің барша халқына құттықтау жолдаған. Саран қаласының кітапханасында челлендж аясында 30 кітап тәуелсіздіктің 30 жылдығы акциясы өтуде. Ол президент Қасым Жомарт Тоқаевтың биыл жалпы халықтық оқуға ұсынған 30 шығармадан тұратын кітап экспозициясы болып табылады. Бүгін Саран қаласының орталықтандырылған кітапхана жүйесінде тәуелсіздіктің 30 жылдығына арналған 30 кітап челленджі бастау алды. Президентіміз Қасым Жомарт Тоқаев бүкіл халықтық оқуға арналған 30 кітаптың тізімі негізінде әрбір қазақстандық белгілі авторлардың үздік туындыларын оқи алады. Ел тәуелсіздігінің 30 жылдығы мен рухани жаңғыру бағдарламасы аясында Саран қаласының білім мекемесінде 30 экспонаттан тұратын көрме өтуде. Онда отандық мұраны насихаттайтын оқушылардың шығармашылығынан туған жұмыстарды тамашалауға болады. Қазақстан Республикасы тәуелсіздігінің 30 жылдығына орай рухани жаңғыру бағдарламасы аясында Саран қаласы білім мекемелерінде 30 түрлі макеттер жасалуда. Яғни сакральды география жобасы аясында мектеп білім алушылары мен ұстаздар бірлесіп Қазақстан тарихына маңызды үлес қосқан кесенелерді жасауда. Олардың бірі, мәселен, Бағдат қаласындағы Даналық үйі, Самарқан қаласында Хазірет Хазір мешіті және де Бұхара қаласындағы Самайнттер кесенесі. Аталмыш челлендж бұнымен аяқталмайды. Алдағы уақытта 30 игі іс қайырымдылық акциясы, облыстың 30 колледжінің қатысуымен ұлттық мәдениеттер фестивалі, тәуелсіздіктің 30 құрдастарының Саран қаласының әкімімен кездесуі, 30 еңбек әулеті өкілдерінің қатысуымен қала жастарының кездесуі сияқты тағы басқа шаралар арқылы өз жалғасын таппақ. Ақнұр Мырзатаева, Серік Тоғаев, Николай Шевелев, 5-ші арна.